Жаңалықтар, жол көлік апатынан қайтыс болатындар саны азаймай тұр. Қазақстан жолдарында күніне 10 адам көз жұмады, оның біреуі бала. Жыл басынан жол апаты салдарынан жалпы 72 бала қайтыс болды. 1152-сі түрлі жарақат алған. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше қайғылы оқиғалардың 67%-ында бүлдіршіндер көлік ішінде болған. Қалғаны жаяу жүргіншілер. Қайғылы оқиғалардың көбі республикалық жолдарда тіркелген. Жыл басынан мұндай жағдайлар Алматы, Жамбыл, Жетісу, Ақтөбе, Атырау, Ақмола, Түркістан және Маңғыстау облыстарында көп тіркеліп отыр.